Шымкентте бір-екілі Рамазан атты рухани концерт өтті. Оған Жомарт Шайын атындағы Қазақ драма театрының әртістері мен Қаратау дәстүрлі өнер мектебінің оқушылары қатысты. Мерекелік шарада әртістер көрермендерге сахналық қойылым ұсынып, дәстүрлі әндер шырқады. Міне, көрдің бе? Әр адамның бойында 9 жақсы мінезі болғанмен бір жаман қасиеті болады. Керісінше, 9 жаман қасиеті болғанмен bir jaksı münezi bol. Soğan bola, ey ol bızılğan dep aytuğa bolmaydı bala. Mübarek Ramazan ayı ayların sultanı. Kasiyetti ayda öner adamları tağılımdı koyulumdar arkılı Ramazan ayının erekşeliklerin nasihattap, jurşılıkka öz önerlerin baş etti. Мындай рухани шаралар жыл сайын өткізіліп келеді. Ал айтыскер ақын Біржан Байтуып осындай шаралар күн сайын өткізіліп тұрса артық етпейді дейді. Енді қасиетті Рамазан айы бүкіл мұсылман жамағатқа, мұсылман жұртшылықтың рухани тазаратын, кемелденетін ай ғой. Осындай айларда негізінен көп деген жеп-жепте шаралар өтіп отыр. Соның бірі мынау берекелі Рамазан деп осында өнер азаматтары бар, өнерпаз жастар бар, солардың басын қосып бір әдемі жақсы бірлескен шара болып отыр. Енді бұл жердегі ең негізгі мақсат халыққа бір Рамазан айының құндылығын барынша сезіндіру. Қарапайым халықты Рамазан айының бір игі істерімен, сауапты істерімен барынша кеңірек жеткізу. Және тек қана жаңағы тарауих намазын ауызашарларда ғана емес, одан да басқа уақыттарда да Рамазан айының бір сондай бір өзге айлардан бөлекше екендігін халыққа өзінің дәстүрінде, өзінің тілінде әнмен, жырмен, күймен халыққа жеткізу мақсатында осы шара өтіп отыр.